орманшылар мен табиғатты қорғау қызметі мамандарының жұмысы қауіпті екенінің тағы бір көрсеткіші заңсыз аңшылықпен айналысатындардың олардың өміріне қауіп төндіру тіпті қиянат жасау оқиғалары соң кезде жиілеп кетті мысалы қарағандыда табиғатты қорғау полициясы азған есіл жолында тоқтатқан джип авто көл, көлігінен кейі етін тапқан 47 жастағы жүргізуші тексеру ол жаның сирек кездесетін аңның еті екенін мойындап оны бейтаныс адамнан сатып алғанын айтты тергеушілер белгісіз саудагерді іздестіруде алайда етті сатып алған азаматта жазаға тартылады бұл заңсыз әрекет үшін оларға қылмыстық кодекстің 339-ші бабы бойынша 3000 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл немесе 3 жылға дейін бас бостандығынан айыру жазасы қарастырылуы мүмкін